Сиам парсы, шотландық және тай мысығы. Тізе берсек, әлемде мысықтың 200 түрі кездеседі. Ал қағаз, темір, тоқма және пластилин мысықтарды көруіңіз бар ма? Бүгін облыстық бейнелі өнер мұражайында мысықсыз өмір көңілсіз көрмесі ашылды. Сүйікті жануарының түр түрін сол жерден кездестіруге болады. Станислав Губин өзінің мына сурет коллекциясын біздің көршілер деп атапты. Фотографтың аппаратына негізінен көше мысықтары іліккен. Автор өзінің сүйікті үй жануарларын түрлі қалыпта суретке түсірумен бір жыл бойы айналысыпты. Бір жыл бұрын осы көрменің өтетінінен хабардар болдық. Тақырып бойынша бір 20-30 сурет түсіремін деп ойлағанмын. Бірақ қызығына қалай кіріп кеткенімді білмеймін. Қала көшелерінен іздеп жүріп, мыңға жуық мысықты түсірдім. Оның нәтижесін көріп, үйсіз жануарларды асырап алған таныстарымда кездесті. Мұнда керамика, кесте, декупаж, графика, металл және ермексазды қолдану арқылы сан түрлі техникада орындалған 500-ден астам жұмыс орналастырылыпты. Көрмеге өз шығармашылықтарын ұсынған солтүстік қазақстандық авторлардың саны 100-ден асады. Көрмеге келушілердің назарын аударған тағы бір туынды көп балалы ана деп аталған мына қолөнер бұйымы. Мұндағы мысығына жіптен тоқылса, оның кішкентай марғаулары балалар шұлығынан жасалған. Ұйымдастырушылар бұған дейін шай салтанат аталатын ерекше көрме өткізген. Ал келесі жылы қолөнершілер көрмесін ертегіге саяхат тақырыбында жасауды жоспарлап отыр. У нас нет возрастных ограничений. Біз қатысушылардың жас ерекшеліктеріне шектеу қоймаймыз. Сөрелерге ересектермен қатар балалардың да бұйымдары жайғасқан. Жалпы көрмеге Айыртау, Тайынша аудандары және облыс орталығынан, сондай-ақ Ресейдің Омбы қаласынан келген авторлар қатысуда. Осындай шаралардың нәтижесінде қолөнершілер еңбегін бағалайтындар көбейе түспек. Мысықсыз өмір, қызықсыз көрмесі келушілердің көңілінен шықты. Бұнда суреттер көп екен. Маған көбінесе ойыншықтар ұнады. Бұнда тоқылған ойыншықтар, шеке бұйымдар және суреттер көп екен. Менде сондайларды істегім келеді. Көрме өте ұнады. Өзімнің де мысығым бар. Мұндағы түрлі бұйымдар көздің жауын алады екен. Бұны көріп, үй жануарына деген сүйіспеншілігім арта түскендей. Петропавлдық тұрғындар аталған көрмені бір ай бойына тамашалай алады. Ақбөпе Тәңірберген, Дмитрий Жолтышев, муниципалдық телеарна.